Шахарда көшпелі қоғамдық қабылдау жалғасуда. Әр жұма күні жоспарлы түрде өтетін жиынға келген тұрғындар түрлі мәселені көтеруде. Көпшіліктің талап тілегін тыңдаған қала әкімі Ержан Жылқыбаев барлық мәселе назарға алынып, алдағы уақытта шешімі қарастырылып, жауабы айтылатынын жеткізді. Мәселен, көшпелі қоғамдық қабылдауға келген көпбалалы ананың бірі Гүлмира Ұзақбаева. Үй кезегінде тұрғанына 10 жыл болған жалғызбасты ана, бүгінде 5 баласымен пәтер жалдап жан бағуда. Үйінде қандала қаптап кеткендігін айтқан ана баспана мәселесі ертерек шешілсе екен деген тілегін жеткізді. Өзім жалдамалы пәтерде тұрам, 30 мың теңге төлейм айына. 5 бала менен жалғыз бастымын. Мен тұрып атқан жалдамалы үйімде қандала болып атыр. Қандала шығып, мен басқа жерге неге шыға алмаймын? Басқа жерге шықсам, мені алмайды. 5 бала мен бұл жерге барып іздедім. Не, квартира іздедім, кіргізбейді мені 5 бала мен. 90 пәтерлі көп балаларға беріледі. Кезек содан жылжиды. Соған қарап отырыңыздар. Осыған дейін берілмеген үй дайын болмады. Тағы да 6 үй августтың 30-ына беріледі. Солай жылдың соңына дейін мүмкіндігінше береміз. Кеп қалды, сәл шыдаңызшы. Жарай ма? Қазір көресіз қанша жылжыған.